Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы материалдар, мақсаты материалдарды қарастыру. Кез келген нақты материалды тек текстуралық карталарды қолданып қана құруға болады. Макс ортасының басты сайманы материалдар редакторы. Материалдар редакторын шақыру көбіне функционалдық MindToolbar түймесі арқылы жүргізіледі. Оның негізгі жұмыс аймағы үлгілер ұяшығы болып табылады. Үнсіздік бойынша олар алтау. Мына жерде міне материалдар редакторы көрсетілген. Суретте не алты ұяшығы тұр. Жеке-жеке ұяшықтары көрсетіліп тұр. Мына жердегі суретте материал үлгілерінің. Ұяшық санын өзгертуді баптау менюі. Мына жерде көрсетіліп тұрған суретте. Материал редакторының көптеген параметрлерін баптау және басқару үшін горизонталь және вертикал toolbars қолданылады. Мына жерде суретте материал редакторының саймандар панелі көрсетілген. Макстың базалық материалдарының бірі стандарт, көбіне күрделісін сахналарды көзбен шолғанда қолданылады. Материалдың негізгі параметрлері бүктемеге топтастырылған. Maps бүктемесінің тізіміндегі әрбір элемент қосылған, қосылмаған күйлер жалаушасымен және текстуралық карталар әсерінің қатынасының есептеуішімен басқарылады. Әдетте 0-ден 101-лікке дейін болады қатынасы. 3D Max-тың стандартты библиотекасы бірнеше бөліктен тұрады. 3D Max-тың алдыңғы версияларынан келген көптеген стандартты материалдардан тұратын 3D Max Mat жалпы библиотекасынан сол сияқты AEC Template Mat сияқты бірнеше спецификалық библиотекалардан тұрады. 3D Max-тың библиотекасы бұдан басқа әртүрлі архитектуралық материалдар, яғни металл, ағаш, пластик және тағысындағы сол сияқты фон жиынтығы, кірпіш, цемент, тас, ағаш, фабрикалық мата, жер, металл, табиғи объектілер, бейнелеу картасы, сәуле трассировкасы, аспан және космос коллекциясы бар материалдарда. Анвроп, яғни UVW, карталарды проекциялау координатысын баптаудың саймандар жиынтығын ашады. Ол таңдалған объектілерге жазық карталарды сәйкестендіруге және UVW координатларын өңдеуге мүмкіндік береді. Сол сияқты UVW координаттарын анимациялау мүмкіндігі де бар. UVW модификаторы ішкі объектілер қырлар деңгейінде жұмыс жасайды және объектінің әрбір қыры үшін текстураның проекциялау координатысын баптауға мүмкіндік береді. Selection параметрс бүктемесі 2 плюс минус түймелерінен тұрады. Олардың көмегімен таңдалған қырлар санын арттыруға немесе кемітуге болады. Әрбір текстуралық карта объект бетіне дұрыс проекциялануы керек. Бұл процедура проекциялау деп аталады. Және UVW Map немесе UNWRAP модификаторымен жүзеге асады. UVW Map модификаторы өте қарапайым және ыңғайлы болып табылады. Проекциялаудың негізгі төмендегідей типтері бар. Жазық түрдегі объектілерге жарақты, цилиндрлік формасы бойынша цилиндрге ұқсас объектілерге қолданылады. Сфералық объектілерге келеді. Және shrink wrap карта тері тәрізді объектіге қапталады. Яғни орау жазып орау деген сияқтыны білдіреді. Коробкалық параллелепипед формасына ие объектілерге қолданылады, бокс деген. Қырлы, фейс, текстураны әрбір қырға бөлек проекциялау. X, Y, Z
UVW бұл процедуралық текстураларды проекциялау үшін қолданылады. UVW модификаторының ішкі объектісі болып, картаның объектіге орналасуын анықтайтын габариттік контейнер табылады, яғни гизмо. Материал жарықты бейнелеуі және сындыруы мүмкін. Бейнелеу әртүрлі карталарды қолданумен алынады. Шағылу бұл түссіз материалдан өткен кезде сәуленің сыну қабілеті. Бұл материал сол сияқты арнайы карталармен де анықталады. Материал түссіз және түссіз емес болуы мүмкін. Тонирленген түс параметрлері визуалдаудың қай әдісі қолданылатынын басқарады. Translucent shader тонирлеу типі жартылай түссіздік эффектісін бере отырып, жарыққа объект ішімен еркін өтуге мүмкіндік береді. Артқы қырдың жарықтануы алдыңғыларда бейнеленген кезде тонирлеудің бұл типі екі жақты әсерді еске салады. Ол объект ішінде жарықтың таралуын стимуляцияламайды, сондықтан жұқа объектілерді имитациялауға, мысалға қағаз немесе матвеяйник қолданылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.